Бүгін Нұрсұлтан Назарбаев Алматыда бокстан өткен Аибаның ересектер арасындағы әлем чемпионатының финалдық ойындарын тамашалады. Қазақстан спорттың бұл олимпиадалық түрінен әлем біріншілігін алғаш рет өткізді. Қорытынды нәтиже бойынша Қазақстан қоржынында 8 медаль бар. 2 қола, 2 күміс, 4 алтыннан алқа таққан қазақ спортшылары командалық есепте бірінші орынды иемденді. Халықаралық бокс қауымдастығының 17-ші әлем чемпионатын өткізу еліміздің аса маңызды жетістігінің бірі. Жарысқа 100 елден 457 спортшы қатысты. Біріншіліктің құрметті қонақтары халықаралық бокс қауымдастығының, ұлттық федерациялар мен халықаралық спорт ұйымдарының басшылары. Турнирге жалпы саны 1,5 мыңға жуық адам тіркелген.